Құрметті білімгерлер, бүгін біздің қарастыратын тақырыбымыз сыни тұрғыдан ойлау технологиясы негізінде оқушылардың рефлексиясын дамыту. Жоғары білім беру жүйесінің мақсаты сапалы кәсіби білім беруде инновациялық технологиялар негізінде біліктілігі жоғары және бәсекелестікке қабілетті жаңашыл мамандарды даярлау үдерісін жоғары деңгейде жүзеге асыру болып табылады. Еліміздегі жоғары оқу орындарының алдына әлемде болып жатқан келелі жаңалықтармен ұштастырып, өзгерістер енгізіп, білім беру мәселесі міндеттеледі. Қазақстан Республикасының дамыған мемлекеттердің 30-ына кіру жөніндегі 100 нақты қадам жоспарында білікті кадрлерді әзірлеу, кейіннен бұл тәжірибені еліміздің басқа оқу орындарына тарату және білім беруді басты мақсат даярланатын кадрлардың бәсекелестік қабілетін арттыру деп көрсетілген. Бұл білім негізін қалайтын болашақ бастауыш сынып мұғалімдерін даярлауға жоғары талаптар қойып, жаңа ғылыми идеяларды шығармашылықпен қабылдай алатын, оқытудың жаңа технологияларын игерген және қазіргі заманғы педагогикалық технологиялық үдерісті басқара алатын маман қалыптастыру мәселесін туындатады. Болашақ мамандарды даярлауда қазіргі қоғам сұранысына жауап беретін, өзін өзі жүзеге асыруға, өзін өзі дамытуға, өзін өзі бақылауға ықпал ететін сыни тұрғыдан ойлау технологиясын инновациялық үдеріс ретінде қолданып, өз іс-әрекеті мен оқушы әрекетіне рефлексия жасау әдістемесін меңгертуді міндеттейді. Қазіргі таңда елімізде білім беру мекемелері жаңа сипаттағы білікті мамандарды қажет етіп отыр. Сондықтан да болашақ бастаушының мұғалімдері жаңартылған білім мазмұнын оқып үйренуде өзінің және оқушының іс-әрекетіне сыни тұрғыдан қарап, оларды әдістемелік тұрғыдан талдай білуге, оқушылардың оқу рефлексиясын дамытуға негізделген кез келген жағдайларға сай нақты шешімдер қабылдап жүзеге асыра білуі тиіс. Философ Лок рефлексия адамның өз істерінің мәнін түсінуі, олар туралы ойлану барысында өзіне өзінің нені қалай жасағаны туралы толық және анық ақпарат есеп беруі, немесе өз іс-әрекеті барысында басшылық қалған ережелер мен қателіктерді мойындауы не жоққа шығаруы деп тұжырым жасайды. Болашақ мамандарды даярлауда жаңартылған бастауыш білім мазмұны аясында дербес пәндерді оқытып үйренуде білім сапасын жетілдіретін инновациялық технологияларды және тиімді әдіс-тәсілдерді ендіру жаңаша педагогикалық көзқарасты қажет етеді. Қазіргі кезде білім беру саласында басымдылық білім алушының сыни тұрғыда ойлау қабілетін дамыту идеясына бағытталуында. Сондықтан да оқу мен жазу арқылы сыни тұрғыдан ойлау технологиясын игерген болашақ бастауыш сынып мұғалімдерін даярлау бүгінгі күннің өзекті мәселесі болып табылады. Сейтәлиев сыни тұрғысынан ойлауды ақпарат және жалған ретінде баланың немесе өзінің ойларын тексеру мен бағалау қабілетін тігінде және айтылған ойлардың практикалық өмірлік құндылығын тексеру ептілігінде аңғарамыз. Сыни ойлау бұл өзінің жиі және басқаның ойларына өте қатаң қарау деп қорытынды жасайды. Біздің пайымдауымызша сыни тұрғыдан ойлау бақылаудың, тәжірибенің, ойлау мен талқылаудың нәтижесінде алынған ақпаратты ойлауға, талдауға және жинақтауға бағытталған пәндік шешім. Ол болашақта нақты іс-әрекет жасауға түрткі бола алады. Сейтәлиев ойлаудың түрлерін ұғым, пікір, ой қорытындысы деп бөліп қарастырады. Ұғым – бұл заттар мен құбылыстардың жалпы және маңызды қасиеттерін белгілейтін ойлаудың түрі. Пікір – мұнда қоршаған ортадағы заттар мен құбылыстардың арасындағы байланыстар мен қатынастар және олардың қасиеттері мен белгілері бейнеленеді. Пікір – бұл қандай да болмасын ережені бекіту немесе жоққа шығару түрінде іске асатын ойлаудың түрі. Ой қорытындысы – бұл тарихи қалыптасқан ойлаудың логикалық түрі. Ол арқылы бір немесе бірнеше белгілі пікірлерден жаңа пікір туады. Автордың пікірін тұжырымдайтын болсақ, бастауыш сынып оқушыларын өзіндік пікір мен ой қорытындыларын жасай білуге үйрету өтілген тақырып аясын жүргізілуге тиіс. Рефлексия тұрғысынан қарастыратын болсақ, мысалы, оқушылар әдебиеттік оқу пәнінде топтық тапсырмаларды орындауда бір-бірінің пікірін тыңдап, толықтырып барып, өздерінің ой тұжырымдарын жасау арқылы белгілі бір қорытынды жасайды. Бастауыш сыныптарда автордың ұсынып отырған ой қорытындысын жасаудың үш түрі де тақырыптың мақсаты мен мазмұнына сәйкес қолданылуы керек деп есептейміз. Әлжанов
еш және есте қалдыру мәселелері жөнінде ой қозғап, оқушылар материалды саналы түрде ойлап, талдап, талқылап, мазмұнын түсіндіріп барып, еске бекітулері керек деп тұжырымдайды. Тетіктің көбі мұғалімде, оның сабақ беру шеберлігінде. Мұғалім сабақ кезінде айтылған материалдардың бәрін оқушының есінде қалдырамын деп әуреленуінің қажеті жоқ. Ол мақсатпен ұшы қиыры жоқ материалды көбейте берудің пайдасы аз. Өйткені оның бәрі баланың есінде түгел қалмайды. Сондықтан оларға өз бетімен іздену, жазу, оқу шағынан дағдыландыру, лаборатория мен кабинеттерде жұмыс жүргізу, көрнекі құралдар жасау, өткен сабақты жаңасымен байланыстыру және тағы басқалар жатады. Баланың ойын өсіріп дамыту, өз бетімен ойлап, өз бетімен жұмыс жасауға үйрету негізгі мәселенің бірі. Бала тек даяр тұрған қорытындыны жаттап алмасын, оны келешегіне жаратып, елеп, текшеп барып, ойында қалдырсын. Ендеше мұғалімнің міндеті ілімді сын көзбен қарап, тексеріп барып, қабылдайтын сыншыл оқушы тәрбиелеуі керек. Бұдан шығатын қорытынды болашақ мамандарды оқушылардың дайын білімді игеруге емес, практикалық іс-әрекеттер жасату арқылы өз бетімен ізденіп, өз бетімен ой қозғап, ой қорытып, белгілі бір тұжырым жасап, өз іс-әрекетіне сыни тұрғыдан қарап, кері байланыс жасауға үйретуге даярлауымыз керек. Сонда ғана шебер мұғалім оқушылардың оқу рефлексиясының дамуына ықпал ете алады. Ғалымдардың көзқарасы бойынша жеке адам санасының қалыптасуы барысында өзін өзі тәрбиелеу белсенділігі ерекше орын алады. Бала даму барысында өзін өзі жетілдіру мақсатын көздей талаптанып, әртүрлі әрекет жасайды. Баланың мұндай талаптанушылығын қолдап, тәрбиеші оған үнемі көмек және бағыт беріп отыру керек. Оқушы өсуші дамушы организм. Ол шамшырақ. Оның тұтанып жарық беруі мұғалімнің тікелей басшылығымен ұйымдастырылатын өзін өзі тәрбиелеу ісіне байланысты. Оқушылардың өзін өзі тәрбиелеу ісін жетілдіру үшін олардың жас және дербес ерекшеліктерін есепке алып, оқу тәрбие жұмысының барысында сана сезімдерін ояту, өз бетінше жұмыс істей білуге үйрету мұғалімнің басты міндеті. Демек, бұл болашақ мұғалімдерді кәсіби іс-әрекетке даярлауда оқушыларды сыни тұрғыдан ойлауға тәрбиелеу, оқу рефлексиясын дамытуға негізделген білім мазмұнын оқып үйренуде олардың психологиялық, физиологиялық ерекшеліктерін ескере отырып, өз бетінше жұмыс істеу, өзін өзі жетілдіру әдістемесін жүйелі түрде меңгерту қажеттілігін туындатады. Жаңашыл мұғалімдердің тұжырымдамалары бойынша ең алдымен баланың дамуы бірінші орынға қойылу керек. Бұл оқушының білімді іздеп табуына, игеруіне мүмкіншілік жасайды, іскерлікті, дағдыны меңгереді. Ғалымдар оқу тәрбие үдерісіндегі ынтымақтастық педагогикасының негізгі идеяларына талдау жасай отырып, өзін өзі талдау идеясына балалардың өзін өзі жеке және ұжымда талдауға үйрету қажет деп тұжырым жасайды. Ғалымдардың пікірінше, өзін өзі тәрбиелеу өзін өзі реттеуге негізделеді. Өзін өзі тәрбиелеу бұл тұлғаның өзін өзі реттеуде сыртқы ортаға өз міндеттеріне саналы қатынасы және келешегіне көз жіберіп талпынушының негізінде пайда болған қажеттілік. Қажеттіліктің, жауапкершіліктің, қызығушылықтың, абыройдың тұлғаның өзін өзі реттеуіне жатады. Тұтас педагогикалық үдерісте өзін өзі реттеудің мәні өте зор. Оқытуға мәжбүрлеу, тәрбие деп бой ұсыну, бағыну сияқты әрекеттер баланың өзін өзі реттеуден бездіреді. Барлық жаңа әдістеме соның ішінде өзін өзі реттеу жұмысына бағытталуы тиіс. Бұл ынтаны, қабілетті босату, яғни ерікті қолдану. Бала тәртіп бұзушы емес, ол қабілетін өз бетінше іс-әрекетін орындауға дайын тұлға. Оған толық мүмкіншілік беру керек. Қабілет өз абыройын сезіну және өзін өзі реттеу демократиялық тұлғаның өзара байланысты қасиеттері. Жеткіншек жастарды бала өз өмірінің тиімді екеніне баға беруге үйрету керек. Біздің пайымдауымызша болашақ мамандарға оқушылардың танымдық тапсырмаларды орындауында өздігінен іс әрекет жасап, өзін өзі ретте алуын қалыптастырудың әдістемесін меңгерту керек. Себебі өздігінен іс әрекет жасау мен өзін өзі ретте алу сапалары оқушылардың сыни тұрғыдан ойлауын, жаңа рефлексиясын дамытуына, оқу рефлексиясын дамытуына негіз бола алады. Жалпы сыни тұрғыдан ойлау кезінде қолданылатын стратегиялардың бірнеше түрлері бар. Бұл сабақтың қызығушылықты ояту, мағынаны тану, ой толғаныс кезеңдеріне қарай әртүрлі бағытта, әртүрлі мақсатта жүзеге асып отырады.
Соның бірі стоп кадр стратегиясы. Мақсаты талқылауды демеу үшін кинестетикалық әдіс ұйымдастыру. Бұл шеңберде бастап кейін топтарға бөліну, үстелдерді жылжып әрекет етуге мүмкіндік бағыттайтын кеңістік қалдырып қойыңыз. Сын тұрғысынан ойлау кезінде қолданылатын стратегиялардың бірі бұл стоп кадр стратегиясы. Стоп кадр стратегиясын сабақта қолдану өте тиімді. Бұл стратегияны әдебиетті оқу, дүниетану, жаратылыстану сабақтарында кеңінен қолдануға болады. Стоп кадр стратегиясын жасау үшін арнайы диафильмдерден, фильмдерден, эпизодтардан үзінді жасап, сұрақтар дайындау керек. Мысалы, бірінші... Құлағымды балам. Қалдың. Қасықпа, тағы бір шай іші. Кәне, кәне, дұрыс жарайсың. Болды же. Қыздар айнаға қарап сыланған сайын, өздеріне өздері сұлу көрініп мәз болады дейді. Ал мен үші. Түрім болса мынау. Қай фильмнен үзінді? Кімнің шығармасы? Оқушылар, қай фильмнен беріліп тұрған үзінді екенін тауып, кімнің шығармасы екенін топта отырып анықтайды. Екінші эпизод «Қожа қандай бала». Кеттім әжетай! Сұрақ аясында. Шетенді шодыр айтып жіберейін. Неғып батырсып тұр десем, қасында жанар тұр екен ғой. Ал онда тәсілді өзгерте қояйық. Қайда бара жатыр екен сұраш. Қожа, қайда бара жатырсың? Мойшаға кірін кетіруге. Қожа қандай бала сұрағына оқушылар топта талқылау жасап, өз көзқарастарын білдіреді. Әрғарай үшінші эпизод «Қожа қандай қателік жасады?» Яғни, эпизодтан үшінші көрсетіледі, осы үсіндіге қарап отырып, түлкігендей бір айнала түгін, барқыра бағып даудың тас көрге, табиғат тойын жатыр қарсы алып. Келесі төртінші эпизод «Қожаға қандай үкім шығарылды?» Көбеді, сенің әкен осындай бір ақ көңіл жақсы кісет. Сенің оқын келмейді дейді ғой. Келеді. Қаттырақ сөйле. Бері жақынырақ тұр. Ал, сөйле. Мен тұрсам. Қожаға қандай үкім шығарды? Осы сұрақ бойынша оқушылар топта талқылаулар жасайды. Қожа алдына қандай мақсат қойды? Мыналар не айтып жатыр екен? Бір сөзін естісем бұйырмасын. Директор, қолын сермейді. Бұзақыны мектептің қуу керек деп жатқан болар. Күледі өзде. Біреуді өлтіріп жатып күледі. Майқанова аянып қалмаз.
тәртіпсіз қожа берген Қадыровтың кластан көзі құрыса, жері кеңіп жетсер. Рахманов үндемей отыр. Оның да маған жаны ашымағаныма. Мама, байғысым, азабымды тарттал. Жасаған қожа ғой. Кешіріңіздер, мен байқамай қалдым. Енді көріп бүйтпейім. Бұл сұрақ бойынша оқушыларды тағы да топта талқылаулар жасап, өз көзқарасын білдіреді. Жалпы оқушылардың сыни тұрғысына, сыни тұрғыдан ойлауына негізделген бұндай сабақтар оқушылардың оқу рефлексиясының дамуына орасан зор ықпал етеді. Назарларыңызға рахмет.